Онлайн мектепке қош келдіңіз! Онлайн мектеп – бұл қашықтан оқытуды толық іске асыратын отандық платформа. Платформада оқушы, мұғалім және мектеп әкімшілігі үшін арнайы функциялар әзірленген. Онлайн мектептегі сабақтардың барлығы Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің сараптамасынан өткен және білім беру мекемелеріне пайдалануға ұсынылған. Платформа қазақ және орыс тілінде оқу бағдарламасына сәйкес 42 пән бойынша барлық сабақтарды ұсынады. Оқушылардың қызығушылығын арттыру мақсатында сабақта арнайы бейнематериалдар, аудиожазбалар, түрлі графикалық материалдар қолданылады. Порталға оқушы мұғалімі берген логин және пароль бойынша кіріп, сабақ кестесі бойынша сабаққа өтеді. Ал сабақты оқушы екі түрлі жолмен өте алады: синхронды және асинхронды. Сабақ қысқаша мазмұннан, видео түсіндіру немесе конспектіден тұрады. Оқушы үш деңгей бойынша тапсырмаларды орындайды. Тапсырмалар автоматты түрде тексеріліп, нәтижесі мұғалімге жіберіледі. Жаңа тақырып бойынша сұрақтары туындаған жағдайда мұғаліммен жеке чат арқылы байланыса алады. Мұғаліммен бірге синхронды сабақты көру үшін платформада отандық бейнеконференция жүйесімен бірге Zoom қосымшасы да қарастырылған. Дайын жаттығулардан бөлек, оқушы мұғалім берген үй тапсырмасын да орындайды. Оқушылар үй тапсырмасын платформада орындай отырып, когнитивті, әлеуметтік қабілеттерін арттырады. Топтық жұмысты дамыту үшін сыныптастарымен ортақ және жеке чатта тілдесе алады. Оқушы өз үлгерімін бақылау үшін күнделікке кіріп, оқу процесін басқара алады. Платформадағы мұғалімнің мүмкіндіктері де кеңейтілген. Министрлік бекіткен КТЖ-ға сәйкес әзірленген сабақ кестесінде мұғалім сабақтардың ретін ауыстырып, өз сабағын қоса алады. Журнал бойынша қай оқушының үлгерімінің төмен екенін көріп, сол оқушыға қосымша материалдар мен тапсырмалар бере алады. Мұғалім платформадағы дайын кез келген БЖБ, ТЖБ-ны өзгерте алады немесе өзі де бақылау жұмысын құрай алады. Онлайн мектепте қашықтан оқытуды толық жүзеге асыру үшін мектепті басқару функциясы қосылған. Мектеп әкімшілігі жаңа оқу жылы басталар алдында мұғалімдер мен оқушылар тізімін бекітіп, сыныптарды құрып, сабақ кестесін жасайды. Демек, мектеп қашықтан оқытуға дайын. Сонымен қатар, мектеп әкімшілігі бір ғана батырманы басу арқылы мектеп оқушыларының үлгерімі жайлы автоматты түрде мониторинг пен статистиканы көре алады. Онлайн мектепте жетістікке жету үшін оқушылар мен мұғалімдерге ынталандыру мақсатында білім бонус есептеу жүйесі енгізілген. Үздік оқушылар мен мұғалімдерге білім левел рейтингінің нәтижесі бойынша бағалы сыйлықтар табысталады. Платформаны тиімді пайдалану үшін біз қолданушыларымызға 132 бейне нұсқаулық әзірледік. Бейне нұсқаулықтарды көре отырып, қолданушылар кез келген функцияны қолдануды үйренеді. Егер сізде порталға қатысты мәселеңіз пайда болған жағдайда, біздің қолдау бөліміне хабарласыңыз. Сіздерге сапалы қызмет көрсету үшін бізде колл орталық, электронды пошта, әлеуметтік желілер, Телеграмдағы арнайы канал жұмыс істейді. Онлайн мектеп – қашықтан оқытудың ең үздік шешімі.